Ғасырлык тарихы бар мешіт қараусыз қалды. 19-шы ғасырдың аяғында салынған Әжі Ата мешітінің бүгінде қабырғалары қаңырап бос тұр. Осылай деген ауыл тұрғындары тарихи орын мәдени мұра ретінде қайта қаралып, мұражайға айналса дейді. Ордабасы ауданына қарасты Көктөбе ауылындағы бұл қасиетті мекен өткен ғасырда Көк мешіт атауымен таныс ең үлкен мешіт болған. Аллаһу акбар. Allahu Ekber. Бұл Жүніс әжі мешіті. 19-шы ғасырдан қалған рухани мұра. Заманында ауыл тұрғындары мұнда намаз оқып, құлшылық жасаған. Қазақ даласында азан дауысының бір сәтке де үзілмей келгенінің көрнекі дәлелі. Кірпіші сонау 1870 жылдар қаланған мешіттің бүгінде қабырғасы сөгіліп, терезесі қаңырап тұр. Алайда сол уақыттарда имам уағыз оқыған мінбер баяғы қазалтында. Ауыл қарияларының айтуынша, ертеректе үлкен тұраға жақын тұста, теректе әуле деп аталып кеткен қалың ну ағаш өсетін жер болған деседі. Мешіттің негізін қалаушы Жүніс әжі сол жердің балаларын оқытуға шағын мешіт салдыртады. Аталар бабаларымыз салдырып Жүніс әжі деген кісі басшы болып, мына теректі әуледен қалдырғаннан кейін осының теректерін бәрін осы ауылдың халықтарына кірпіштерін мына қырдан пеш істеп солдан күйген кірпіш істеген екен. Жантақпен жаңа күйдірген екен, жантақпен де айту естідім бойынша. Сөйтіп ауылдың тұрғындары үлкен кіші демей қазғарады тұрып, қолма қол жаңа кірпішті беріп осы мешітті тұрғызған екен. Осыдан соң ширек ғасыр ауыл тұрғындарының жиі бас қосатын қасиетті орнына айналған мешіт кеңес үкіметі тұсында тыйым салынған мекенге айналады. Егемендік алғанға дейін аяқ асты болып қараусыз қалады. Көз көрген кісілердің айтуынша соғыстан кейінгі жылдары дәрі дәрмек қоймасы болған. Кейіннен жөндеу көрмей, шатырынан су өтіп, төбесі ойлады. Тек 1992 жылы ғана ауыл ақсақалдары ақылдасып, ортадан қаржы шығарып, Серік Сұлтанов деген азаматтың қолдауымен қайта жөндеуден өтеді. Толықтай жаңарған соң ауыл тұрғындары келісіп, бір ауыздан Әлқожа Әсетұлы имам болып сайланады. Алайда кейіннен қабырғалар ескірген соң, жанынан 2016 жылы жаңа мешіт соғылып, тарихи ғимарат қайта қараусыз қалады. Ендігі тұста 30 жылға жуық ауыл жұртының ынтымағына ұйытқы болған мешіт имамы тарихқа толы қасиетті мекен қаңырап бос қалмаса дейді. Сонда енді бұны аяқ асты қылып тастамай, келешімдерді медресі болса, балдарды ұрпақтарға көріп өссе, және демлерге мысалға медресі болғанда ауылдың егіз ақсылары бар. Көп көп бізді дүйден өткен осы ел үшін, халық үшін, осы ауыл үшін қаншама адамдар терімдегі болып дүниелік болып кетті. Солардың аты жөндері болу керек. Жаңа балдар жаңағы шежірелерді көріп өседі. Жаңағы өткен адамдардың несінде өседі дағыны бір жағы ілім алады. Рухани молда болып кетпесе де жаңағы рухани бай болып шығады ғой. Біздің мақсатымыз келешек ұрпақтарға жалғастыру ғой. Тағы да менің мақсатым жерден мысалға мешіттің қасынан 400 адамды, 300 адамды асхана істемекшісім. Осы мешіт екеуі бітетін болатын болса, менің мақсатым осыны келешек ұрпаққа қалдыру. Біздің де бұрындары мешіт осындай болған екен ғой. Осында аталарымыз болған екен ғой. Осында кісілер болған екен ғой деп рухани бай болып өсемін деген ойым. Айта кететін жайт, ғасырлық тарихы бар бұл мешітке тек ауыл тұрғындары ғана емес, сондай-ақ алыс жақын елді мекендерден де келіп құлшылық жасайтын болған. Себебі сол уақыттарда мешіт Көк мешіт атауымен аталып, ең үлкен қасиетті орын ретінде танылған. Аталған бастаманы көппен бірге көтеріп жүрген ауыл тұрғыны Базарбек Исақов сан жылдаған тарихты арқалаған Әжі Ата мешітін мәдени мұра ретінде қайта жандандыру парызы екенін жеткізді. Сонымен қатар, тиісті орындардан қолдау көрсетілсе, аталар аманатын ақтаған болар едік дейді. Әжі бабаларымыздың уақытысында осы темірланын берген кеп оқы деген намазды, жұма күні. Әр ауылды болған ғой мешіт, бірақ жаңағы осы үлкен мешіт болған екен осыған жиналып келеді деген да. Кезінде ар жағында мына жерде қоржынтан болатын ғой. Сол кісілердің жаңағы кейін бұл жаңағы іскалат болып қалды да қараусыз қалып кетті де. Айтып отырғанымыз мынаны жөндеу ғой. Жөндеп жаңағы халыққа ертеңгі келешекке ұрпаққа қалдыру. Бұл бабаларымыз қалдырды ма мұны? Енді біз осы нені қалдыруымыз керек қой кейінгі ұрпақтарға. Сол үшін жаңағы қызмет істеп атырғанбыз. Мына жаңағы осыны жөндеп берсек. Ұрпақтан ұрпаққа аманат болып келген мешіттің бүгінде ағаштары ескі күйге түскен. Көнеден қалған мұндай құндылықтар қазір саусақпен санарлық. Алайда ескілігіне қарамастан ғимаратта көненің иісі бұрынғылардың ізі жатқандай.
ауылдың ең үлкені 88 жасқа келген Жолдыбай ақсақал балалық шағының естелігі ретінде есінде қалған ғимараттың бос жатқаны жан жарасына айналды дейді. Бар ниеті осындай асыл мұра қирап қалмай, мұражайға айналып қайта жанданса. Ата-бабамыздан қалған мешіт. Бұның қыстарын о қырда топырақ тұяқта құйып, сол қамқыстармен әкеп құйған ол көп деген жыл болып кетті. Одан кейін бұл советтің тұсында бұны ысқалат қылып жіберді. Аяқ жағы бұның топырақ болып кетті. Соның көй сәпсім қойылуы кейін ата-бабамыздан келеатқан мына кісінің ата-бабалары Әлғожаның. Сол кісілердің ата-бабалары ұстаған ғой енді. Әлі күнге шейін оқып келдік қой енді. Азайсақ та. Жеті адам боп оқыдық, бес адам боп оқыдық. Сол мұражай боп қалса, қасекін сылап, сыласа болатын шығар. Ауыл тұрғындарының негізгі мақсаты мешітке қайта жан бітіру. Қасиетті мекен болған Әжіата мешітін жаңа кейіпке ендіріп, тарих мұрасын айналдыру. Алайда бұл жағдайды іске асыру үшін құзырлы орындардың көмегі қажет. Осылай деген мешіт имамының көмекшісі Сәтжан Әбдіхайымұлы келешек ұрпаққа қалдыру бүгінгі ауыл жұртшылығының көкейкесті мәселесіне айналып отырғанын жеткізді. Құда қаласа Аллаһтың қалауымен ескі мешітімізді қолға алып, кішкене келешек ұрпақтарымызға мұражай қылып қалдыруға ниет етіп, Аллаһтың қалауымен барлық нәрсе соған кішкене көмектесіп, қол қабыстарымызды тигізіп жатқан неміз, міндеттеріміз. Сондықтан мынау Құда қаласа барлық нәрсе Аллаһтың қалауы ғой. Мынау ескі мешітімізді атамыз айтады, молда атамыз 1700 жылдардан басталған дейді. Сол көзі өзіміздің әкеміздің әкелері, оның әкелері, ағайын бауын, туысқан бауырлар, осы бүкіл ауылдың аталарымыз, ағаларымыз, бабаларымыз оны қолма қол қышта әкеп тасып осын соққан дейді. Сол енді келешекте өзіміздің ұрпақтар қалса екен деп соны ниет етіп көмек сұрап жатқан бетіміз. Кеше атамыз айтты, неге жаздым деді. Түркістан облысына өтініш жаздық деді, соны қолдаса жақсы болар еді. Енді ауылымыздың мұражайы келешек ұрпаққа қалдырсақ па деген ойда едік. Нұрғанат Жарылқап, Ақжол Рахманқұл, Айғақ қоғамдық телеарнасы.